Sender A әрпін үйрендіңдер. At, arba. B әрпін де білесіңдер. Болат, балта, бет. Мынау G әрпі. Гүл, гүл сара. Енді G әрпін жазамыз да, міне бұлай. Оның ортасын белбеумен байласақ, G болып шыға келеді. Қазіргі Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп-гимназия интернатының ашылуы қазақ білім беру тарихындағы елеулі оқиғалардың бірі. Мектептің негізін атақты ағартушы педагог Ыбырай Алтынсарин қалады. Білім ордасының құрылысы 1882 жылы басталып, 1884 жылы алғашқы қоңырауы соғылды. Осы аралыққа дейін орыс-қазақ 2 сыныптық училище, 2 жылдық педагогикалық курс интерната, Мирзоян атындағы мектеп милиция мектебі, Жамбыл Жабаев атындағы нөмірі 13-ші орта мектеп интернаты. 1960 жылдары Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп интернаты болып аталса, 1992 жылы Ыбырай Алтынсарин атындағы педагогикалық лицей болып аталады. Алтынсарин өзінің ағартушылық қызметінде қазақ балаларын оқытуға ерекше көңіл бөліп, оларды біліммен сусындатуды мақсат етті. Оған қоса, мектептің негізін қалаған уақытта балаларға тек оқу жазуды ғана емес, оларды адамгершілікке, еңбекқорлыққа және қоғамға пайдалы болуға тәрбиелеуге ұмтылған. Алғашқы оқушылар ауыл аймақтардан келген қазақ балалар еді. Ыбырай шәкірттері білімге құштар, болашаққа сеніммен қарайтын арманшыл жастар. Мектеп-интернат оқушыларға сапалы білім алумен қатар, күнделікті өмірде де қолдау көрсетті. Оларға жайлы жатақхана, жақсы тамақтану жағдайлары және қажетті оқу құралдары қамтамасыз етілді. Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп-гимназия интернаты өз уақытында қазақ даласындағы ең беделді оқу орындарының бірі болып қалыптасты. Оның ашылу тарихы мен білім беру жолы еліміздің білім саласы зор үлес қосты. 1971 жылдағы елеулі оқиғалардың бірі Ыбырай Алтынсарин мектебінде КСРО жоғарғы кеңесі президиумының жарлығымен балаларды тәрбиелеуде жеткен жетістіктері үшін құрмет белгісі орденінің берілуі. Мектептің қабырғасынан шыққан әрбір түлек өзінің алған білімін өмірде сәтті қолданып, үлкен жетістіктерге жетті. Түлектер қатарында көптеген танымал тұлғалар, ғалымдар, қоғам қайраткерлері, жазушылар және басқа да түрлі сала мамандары болды. Қазақ елінің тарихында өшпес із қалдырған Ыбырай Алтынсарин мектебінен түлеп ұшқан тарихи тұлғаларымыз Бейімбет Майлин, Елубай Өмірзақов, Әлібей Жангелдин, Ильяс Омаров, Қапан Батыров, Спандияр Көбеев сынды ұлы тұлғалар шыққан.